Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы үздік жұмыс беруші 2017 байқауы бойынша үздіктерді анықтады. Сайыс қорытындысымен өз ұжымында салауатты өмір салтын қалыптастырып, қызметкерлерінің қауіпсіздігіне жауапкершілікпен қарайтын мекемелер марапат төрінен көрінді. Байқау алғашқы рет ұйымдастырылып отыр. Негізгі мақсат әлеуметтік қызмет көрсету мекемелері мен кәсіпорындар арасынан салауаттылықты басты орынға қоятын еңбеккерлер құқығының сақталуына, денсаулығына аса мән беретін ұжымдарды таңдау, олардың жұмысын тереңірек насихаттау. Айта кетейік, үздік жұмыс беруші 2017 сайысына өңірімізден 3 медициналық ұйым және 4 өндірістік кәсіпорын қатысты. Қазылар алқасының шешімімен үздіктер 4 аталым бойынша марапатталды. Солардың бірі әлеуметтік мәні бар аурулармен күреске қосқан үлесі үшін номинациясының иегері Жосалы кентіндегі номері 1 санаториялық ясли балабақшасы. Біздің балабақшамыз санаториялық болғандықтан бізде міндетті түрде балалармен, ата-аналармен және ұжыммен осы салауаттылық өмір салтын қалыптастыру жұмыстары міндетті түрде жүргізіледі. Бұл жерде бізде ұжыммен жаңағы денсаулық сақтау жұмыстары, ата-аналардың арасында денсаулық сақтауға байланысты ма, туберкулездің болдырмау жолдарына байланысты бізде түрлі шаралар өткізіледі. Балалардың арасында күнделікті біздің жұмысымызда, күнделікті өмірде балалардың денсаулығын сақтау, олардың денсаулығын нығайту, өмірін қорғау жұмыстары бізге міндеттелген. Қазақстан елінде тұратын әрбір азамат салауатты өмір салтын қалыптастыруға өзі де атсалысу керек. Бұл дегеніміз, бұл өсіп келе жатқан қоғамға, елімізге пайдалы және де өзінің денсаулығында бірінші кезекте пайдалы. Денсаулығы мықты азамат ертең елдің тірегі. Мынау ұшқын мүгедектер мекемесінде де осындай жұмыстар жасалып жатыр салауатты өмір салтына байланысты. Мысалға алатын болсақ, әртүрлі спорттық ойын шаралары, іс-шаралар, олмен қоса дидактикалық және ұлттық тәрбие жөнінде де іс-шаралар өткізіп отырмыз.